жан өскен кезде, жан тұрған дірісі, ол қауіпті өбіліс міндетті түрде сол жан арқылы басқаруға тұрсады енді. Жанды қалайда қолға алуға тұрсады. Ол жанды қолға алу үшін ол жандарында олар тақуалар, олар ғұламалар. Олар сенің қанын ол имамды айтып отыр, сен арамыңды жемейді, сенің барлығың, ол сенен де артық біледі, ол шариғатты біледі. Солар арқылы мен қазіргі ол үшінші Құранды, үшінші мойнынан ұстау деген қазіргі қамынау біздің ел билігі, біз осы мемлекетіміздің ол басы. Міне. Ал мынау халық деген сол мынау әсіресе мынау жастарымыз. Мынау халық қонды мына жастарымыз сол біздің осы мемлекетіміздің қолы. Бар жұмысты атқаратын жастар, ау жұмысты істейтін жастар, бәріне сондықтан ол қол, қолды, қол бала дейді да, ол бала. Сон қайда жұмыссасаң сонда барады да. Ана бас қалай болса солай болады. Сосын енді ол бас, ол қолды мына басқа жаққа жұмсау үшін, дұрыс жұмсау үшін ол жүрекпенен қабар алып тұру керек. Енді халқымыздың бүкіл осының жүрегі кім оны соғып тұрған? Жүрегі біздің мына ақын жазушыларымыз, ақпараттық қауымыз міне. Ол ақпарат мен деген ғой. Біздің сана міне, біз ол санамыз қазір біз жасанды санаға айналып қалды, интеллектіміз. Міне, осы ақылымыз, біздің ақылымыз үлкендер болу керек. Оны дейді, әй дейтін әже, қой дейтін қожа дейді. Жол біздің жүрегіміз, бізге әй дейтін де, қой дейтін де. Біз сол жүрегіміз қожа болмай, оны Абай атамыз айтқан ғой. Ғылымға ақыл, қайрат, жүрек, үшеуі ғылымға жүгініп те біздің үшеуіміз қайсымыз қожа боламыз дегенде, сендер сол қожаны қожалық жүрекке беріңдер деген. Мен сол қожамыз кім енді? Біздің қожамыздың бәрі ме қожа деген бәрі төреміз бас, қожамыз жүрек еді, осының бәрі азғындады. Осының бәрі жоғалды. Енді бізді сол жүрекпен екі ортадағы сол қожаларымыз оянып кетпеу үшін, мына біздің ақыл жан есін жинамау үшін бізді не сосы жан арқылы азырады. Яғни жанар мойын. Ол мойнымыз кім енді? Біз мойнымыз осы көріккел қасиетті, осы ғұлама, ол үрекек бар, осы ол осы халықтың осы мойны мінекей. Көрдің ба? Яғни бізден қанша дегенмен біз соған тәуелдіміз, бізден мына сырттан осы ақпаратты хабарды жеткізуші. Яғни мына сыртта ақпарат хабар мойын арқылы енеді да. Сол мойнымыз қазір біздің, қазір біз ата жол сол мойын болуға біз тырысып атымыз, бірақ біз оған біздің мойын қылдырмай отыр. Өйткені біздің өзіміздің ішінде де ата жол деген бір дене болатын болса, соның ішінде біздің ішімізде керемет, қасиетті, көріпкел дегендерді біз соған, біз сен де қазір соған тәуелсің да, ана Құдай не дейді деген. Мінекей біз осы жүйе қалыптаспай жатыр мінекей. Ол ең үшінші, ең жоғарғы жүйе осындай жағдайда менде қандай болды? Ол нені мойын не? Саған тамақ арқылда сені ұстайды мойын. Сенің намазың арқылда ұсталасың. Сенің киімің тақуалық арқылда ұсталып қаласың. Көрдің ба? Ол мойын деген ол өте қауіпті. Барлық жерде мойын сол сен үшінші сен сен сосын енді бұл мойын енді бұл не ол бұл білім. Білім көнді білім. Біздің біліміміздің бәрі көрініс мойын болып тұр да. Ол мойын ол білім арқылы басты да басқарады, жүректі де басқарып кетеді. Білім арқылы. Білім дұрыс па? Сондықтан неге бұл жерде біз біліміміз құдайлық біліміміз болу керек та? Сол құдайлық білім бізде әл тазарып соны ата жолында ол құдайлық білім бар, сол ата жолының өзінде біз тобымыздың өзі меңгере алмайды. Кешегі біздің қателесуіміздің өзі бізде әлі біліміміз жеткіліксіз. Сол дәрежеге білім жетпегеннен кейін бізде құдайға деген тәуекеліміз де әлсіз болады. Сол біліміміз жеткілікті болғаннан кейін біздің әр ісімізде күмән туады да міне. Бәр білмеймін. Міне қазір жағдайда біздің ең үшінші мен осы мына әбілеспен күрестірді. Сол кезде мен мойнынан ұстаймын деген сөз. Бірінші ойладым, мен үшін әр адамның өзінің мойындық бір несі болады. Мен үшін мойын әйелдер. Яғни мен әйелдерге тәуелдімін, тамаққа тәуелдімін. Сол олардың Құранға тұрып, аққуларымыздың алып берген ақпаратына тәуелдімін. Олардың бата беріп тәуелін, мен тәуелсіз не ғана, тек қана өзім құдайдың тәуекелім арқылы өзіме берілген кітабы бар аяны. Міне, сол ғана мінекей құтқарады. Сондықтан не істеуім керек? Мен бәрін қойып оларға емес, мен құдайға тәуекелім керек та. А Құдай, Алла тағала сен мені құтқарушысың деген. Осындай жағдай Алла тағала мені құтқарды. Астанаға келіп қашып келуімнің өзі себебі сол. Мінекей осы сынақ әлі жалғасып келе жатыр, бірақ ол дәрежеге біздің тобымыздың өзі көбісі әлі жеткен жоқ.
Ол дәрежеге сен де жеткен жоқсың, сен әлі бірінші дәрежесі, сен әлі шайтанның қолынан құтылмай тұрсың. Шайтанның қолы қазір барлық жерде тұр да, сен сонан қазір тазара алмай жүрсің да. Ертең сен сол шайтанның қолынан қалай тазарасың, ол не? Ол сенің, ол сен сол дәрежеге көтеру үшін сен енді әуел әйелдікін, сен әуел өзің көтерілуің керек. Сен сол кісіліктік дәрежеге білім арқылы көтеруің керек та міне. Сен білімнің ақ пен қарасын ажыратып, сол білім арқылы сен мынау қазір амалдарды ажыратуың керек. Сенің амалың артуы керек мінекей. Сол амалың артуы арқылы сен білімді сіңіресің. Сол уақыттарда сен өзің ішкі дүниені тазару арқылы сен кісілік дәрежеге кіресің, сол кісілік тазартуға кіресің. Міне, сол кісіліктен сен өзі тағы да сен кісілік немен, сен кісілікті меңгеру үшін сенде енді ақбақтылық қасиет болу керек. Міне қателік міне. Кешегі жүрген қанша төрт еркек жүрдік па? Төрт еркек жүрдік, төртеуіміздің де қарап отсаң бізде біреу менде ғана болса осы ақбақтылық қамшымен жүр, қалғаны да жоқ мінекей. Ал ақбақтылық еркекте қасиет болмады ма? Мен білгі де алмаймын ғой, мен білгі де алмаймын. Жоқ, белгі сол, сен белгім, сен әлі сол олсын, соған жетуің керек қой. Ол сол ақбақтылық қасиеттің ба, сен қалайда анау тұрған шайтанның қолынан бәрі жеңіп қаласың. Мінекей. Сен қазір ақбақтылық қасиетті меңгере алмадың ба, сен бәрі ана келіннен бәрі жеңесің. Күнде жеңілесің, күнде таяқ жейсің, бәрі жеңілесің. Ол не? Жүректе сес пайда болу керек. Осындай жағдайда енді біз бәрі айны Құдайға тәуелдіміз, бұны біз өз еркімізбен, өз еңбегімізбен меңгере алмаймыз. Ол да бұл Құдай ғана бізге, неге? Атауы әруағымыз арқылы бізге көмек береді. Осындай жәрдем қазір беріліп жатыр. Ол кезде жүректе сес пайда болған кезде енді еркектерде жындылық артады. Мына жүректе сес болды. Қазір сол жүректегі ақбақтылық қасиет, мына сесті көбейтуге Алла Тағаладан осында үкім түсті. Аруақтар соны жүректерге енгізіп жатыр. Осыдан бастарды енді не? Осыдан жындылық пайда болды. Ол не? Кеше ол бұрын мынау Маңғыстауда болған жағдай. Ана еркектерде сес пайда болды. Аяқ астынан оларда ана бұғана жезікші, ол бұрында болды, бостың баяғыдан бері келе жатыр ғой. Ол қай заманда да бар жезікші. Ол қай заманда да ауру бар. Қай заманда да осы мына ел биліктің осында қанауы, қай заманда да парақор бар да. Бірақ оның бәрі әр заманда соны өзінің жағдайына қарай жеңе білген ғой. Белгілі бір заңдар шығартқан, белгі бір әйтеуір сондай жүйменген қазіргі заманда Құдай алқан жеңесін десе, біз жоқ, біз енді оны тоқпақ арқылы жеңеміз, біз қорқытамыз. Қазір ана көрдің бе, ана арапты сабадың не пайда таптың? Ақмақтық. Ақ қан қан қылды бабы. Міне. Қазақ болған деген қандай ақ? Ол еркектік емес танау. Ол деген қорқақтық ар жағынан. Қорқақтық. Сол жерде егер шариғатқа қайшы, шариғатқа қайшы болса да, сонда біреу шығып жекпе-жек шабаса, ол қалған тұрып. Жекпе-жек шықты. Сен мен қызымның, мен біздің, мен қарындасым сен осындайдың деп, ана жекпе-жек біреу ұрса, міне әлі кетпесе таяқ жерді. Ондай дұрыс. Сонан біз тептік, осыдан бәрі қашып кетті, қорқып кетті деген бәрі не? Бұның бәрі ертең мына басқа мен қалу енді көп инвестор қорқып жүр келмейді. Ақша салмайды. Бір. Бәрі біз қаншама келіп біз тәуелдіміз. Енді осы тақырыпқа келгенде осының бәрі не? Оның түп негізі неде тұр? Бұнда ібілістің жобасы, сол біздің еркектердің сесінің артқаны арқылы қалайда қарақты көбейту керек. Бізде мына осы жер ұшақтарынан шығып жатқан нұрды қалайда жабу керек. Осыған күрес қазір жан жақты басталып кетті. Біз осы қалайда мына ел билік, егерде бізге қарай ең болмаса жақындаса ата дәстүріне. Мына әрбір әулие ошақтар, олар мінекей әулиелі орындар, киелі орындар, кешегі мына бұрынғы елбасымыз Назарбаевты кез келген сендер қабір тауып алып, сендер оны киелі жерге айналдырмаңдар деді. Ашқан ашқа айтты ғой. Ол деген сөз не? Ол қорықты. Өйткені жағалып алған ана ошақтар ашылатын болса, олардың мына бүкіл мына өтіріктердің бәрі жалғанға айналады. Халық түсіне бастайды, халық ояна бастайды. Біз осыған бәрі ертең келеміз осын, халық түсінеді. Осы батқан біздің латын таңбасы деп атқан біздің ана Назарбаевтың осын саясаты, осылардың бәрі өтірік екен ғой дегенге халық өзі келеді де міне. Осыған келтірмеу үшін осындай амал қылып жатыр. Енді қазір қалайда мына ел басында жүрген қарама қарсылық қайшылық топтар баста болды. Солардың демеуіменен, солардың әйтеуір ықпалыменен осы ақын жазушылардың ішіндегі мынау шамалда болса адамдығы барлардың ықпалыменен бізге қазір қазақ дәстүрі
сақтау міндетті, оған тыйым салынбауы керек. Әрбір көздің киелі орындар ол мемлекеттің меншігі болып табылу керек. Ол ешкімнің туысқанының яғни жеке меншігі емес деген заңдар қабылдану керек. Халықтар ар-ұятын сақтауға мүмкіндік жол ашу керек. Біздің көшеде мына орамал тартып жүргендерге жұмысқа тұру қиын. Оларға тыйым салынбау керек, тыйым салынғанда қайта жазалану керек. Осындай жағдайда біз не істейміз? Бұл осындай қана пенделік амалмен қана біз мына Құдайдың мына бізге беретін нығметінің артуына біз себепші боламыз. Бұдан не қан? Бұдан ешкім ұтылмайды. Керінше бізде жұмыс көздері пайда болады. Табиғат өзгереді. Жерден қазба байлықтар табылады. Құдайдың нығметі артады. Халықтың өзінің тарихына деген махаббат оянады да. Тарихын білуге деген. Біз Абылай хан атамыз, біз оның ар жағында жатқан Ұлсай емер анамыз бар. Ұлсай енеміз қазақ пен созақтың шешесі. Оны алтын адам деп біз қазір қолымызға мүсін жасап кеттік есікте. Есікте жетіп хабар келіп жатыр. Бізде жерде Алаш қахан бабамыз жатыр. Оның басында менің басымда семсер бар дейді. Оның әлемдегі ең асыл тастармен жерлеген екен. Әлемді алты рет жаулаған біздің бабаларымыз ғой кезіндегі. Сол басында қазір даша салып үстіне қоқыс төгіп жатыр. Оның басында бұлақ болған. Сол бұлақтан Абылай хан атамыз су алдырып тайқазанға құйдырып Түркістандағы халыққа ас бергізген мінекей. Ол да көріп келдік қой. Мінекей сонан кейін алты ол сол Алаш бабамызды әлемге жаулауға жіберген Алаш қахан бабамыз бар. Яғни әлемді көріп отырғанда, әлемде қандай өзгерістер бар, қай жерді түзеу керек деп сол жерге әскер жіберіп отырған Алаш бабамыз бар. Алаш бабамыздың басында қалқан жатыр. Сол қалқанда Дәуіт пайғамбармен байланысты таңбалар бар. Ондаласыңдар деп жатырмын. Сол сияқты мына бүкіл еврейлердің атасы біздің өзіміздің атамыз Жақып пайғамбар Қарағандыда жатыр. 39 әулімен бір жатыр. Сол сияқты Мұхаммед пайғамбарымыз кезінде шапан беріп жіберген мен рухым тыныш жатын. Сақ елінде жатқан сол әулиенің үстіне жағыңдар деген қабіріне деген ойшылғара біздің Құт пайғамбарымыз жатыр. Құт пайғамбарымыз қасында 91 әулие жатыр. Үш ана, бір анамыз жатыр. Соны жоғары дәрежелі. Осында Ыбырайым пайғамбар Маңғыстауда жатыр. Ысқақ пайғамбар Маңғыстауда жатыр. Біздің Сара, Ажар, Анар аналарымыздың бәрі сол Маңғыстауда жатыр. Осылардың бәріне не? Біз оларға кілт табу үшін істейміз. Біз қазір мінекей ең қиыны сол, біз сол ондай жоғарғы дәрежедегі біз ата осындай пайғамбарларды ашып, Қиса пайғамбарлардың дәрежесі жаман әлемнің назарын халыққа қазақ жеріне аудару түгіл, біз қазір өз жеріміздегі өзім кеше жүрген ана Абылай хан бабамызға жалғануға біз шәкірттер дайындауға мүмкіндік болмайды. Көріңдер, көлік кеше бір көлікке тең бізде көлік жоқ. Ал бұны қаншама біз мемлекеттің 59 миллиард бөліп солардың түк атпараған істерін біз бір жылдың ішінде атқарып шығуға мүмкіндігіміз бар да, бірақ оны бізге атқартпайды. Міне оны атқартпайтын кім? Осы отырған халқыма сендерсіңдер да. Міне өйткені сендерсің, үлкенің бар, кішің бар, сендердің балдарың біздің аяғымыздан шалып мінекей осындай жаңағы қаралықты көбейтіп жатыр. Олардан бізге ешқандай зиян тиіп жатқан жоқ. Олардың өздеріңе зиян тиіп жатыр міне. Өздерінің тағдырларын талқандап жатсыңдар мінекей. Қазір мінекей енді жел апаты болады. Енді су апаты болады мінекей. Енді қазір мынау күннің аптап ыстықтары тұрып алады да жұрттың бастарын мына жалаңбас жүргендерінің ет пен терінің арасы ажырайды, арасындағы жәндіктер өледі. Осыдан болып түрлі бас аурулар ештен тану ертең қызың көшеде құлап жатады. Шашын жайған қызың. Енді осыдан бар, енді қалай да мен қолыңды ашып, ғана балтырыңды ашып, қалай болсын, ертең осыдан бар тері ауылы пайда болады, індет болады мінекей. Міне ол Құдайдың азабы басталды. Бұның бәрі кімге келіп тұр? Қазақ бәрін айтқан сен келді. Сен көшеде билік түзеп жүрген кезде ертең басыңмен ауырмен қайғы болатын. Сосын сенің анау тұрған ана ұрпақтарың, тағдырларың сен ұрлап өзің шошқаша жеп қойдың немереңнің. Осыдан ертең сенің балаң міне ен мен баламның қызын көремін деп кінде балаң өмірінен кетеді. Осы келінім осындай болды ертең келінің өмірінен өтеді. Осы менің осы әйелім менің осы енді осы балдарым қызыңды сен әйеліңді мінекей Алла сыйған осылай азап береді. Ал енді шыдап көріңдер. Бірақ бұның құтылу жолы бар ғой. Құдай осылай қорқытып отыр ғой бізге. Сендер осыдан қорықсаңдар мен сендер осыны алып тастаймын деп отыр. Қарапайым ғана біз Құдайдың азабыменен біздің тағдырымыздың осындай Құдайдың қолында екенінен біз қорқып үйренуі керек, деп
болды. Сол ғана амал болса, бізде елімізде тыныштық пайда болады. Мынандай апаттар болмайды. Бұндай тосыннан бізде жағдай болмайды. Бізге ұлымызды, қызымызды ойланып, осы біз қандай бағытта өмір сүруіміз керек деген кезде, бізге қазір уақыт керек ойлануға. Бірақ уақытты ойланып бермейді. Көшеге шығу керек, ел бір аласапарын, олардың бәрін түрмені көбейту керек, қамау керек. Ол жол емес. Ол жол емес. Қан болып бір-бірімізді сабау керек деген ол жол емес. Бұл онан сайын біз бірлігімізді бұзамыз, біз онан сайын біз мына қара қуат көбейткен сайын біз мына өзіміздің несібімізді жоғалтамыз. Нақты себебі бұл сапарға бірінші нақты себеп халықтың ниеті жоқ. Ел біліктің білімді қауымның ешқандай оған қарсы, оны Қабанбай ата дәлдеп. Неге Қабанбай атаның басын бірінші көтеріңдер деген міне түсінігі ол қайдан шығып тұр? Қабанбай атаның басын көтерілген кезде оның ұрпақтары, халық, жазушы қалай қабылдайды деген аруақтардың бұны қосындай сынағы болды. Сол сынақтан біз сүріндік бірінші. Бұл халық қазір қабылдап отқан жоқ та. Жеті айдан кейін, жеті айдың ішінде кешенесін тұрғызасыңдар деп отыр да. Оған ешкім ойланып отқан кезінше олар ел білік тіптен бұны ұят болды ау деп арланып отқан арсыз екеніміз осыдан дәлелденді. Яғни өз басын ойлап жүрген қазір қалай ешқандай оған селт етіп отқан жоқ. Мінекі біздің арсыздығымыз бұның арты не болады деген бірден ол бір. Екіншіден біздің мына өзіміздің мына өзін білдік, осы тарихымыз білеміз, біз керемет біз деген текті қауымның өзі осыдан сынақтан тағы сүрінді. Мінекей мүлт кетті. Бұған көзқарас мүлде басқаша болып отыр. Үшіншіден біздің қазіргі мынау тақуалымыз, біздің мына мазһабымыз да, біздің тарихатымыз да түкке жарамай қалған көрсетіп отыр да міне. Түкке жарамай қалған мінекей қазір Абылай хан атаның басына барысын ал тарихатымен көрдің, ал сен шариғатымен ғұлама болдың. Неге сол біздің тақуалымыз сол Абылай хан атаның басына барып тағзым етуге жарамай қалды? Бұл сол екіншіден бұның тағы бір несі біздің қазір аз ғана топ қортықты мақтанып отырмыз ғой енді. Осы біз кереметпіз деп. Осы біздің топтың біздің әлі жетілмегенімізге ашықтан ашық белгі түсті. Біз өзіміз соған лайық емеспіз. Алланың берген сыйын қабыл алуға біз лайық емеспіз. Біз әлде де екі жүздіміз. Барлық ойлауда да, тақуалымызда да, басқа ішкен тамағымызда да, киімімізде де, яғни екіжүзділік бар. Сен анау жұрттың бұны қалай қарады деп киінесің. Мына Құдайдың көп отылай бұйырды деп сен соған сен мынадан жұрт қалай қарайды, мен мына мәсі кисем, мына жын деп айтама, тақия кисем. Мен сен ол екіжүзділігің бар ойыңда, мінекей киінген. Сол оразаның өзінде қап мынау деп амал жақтан орындайсың да, мінекей орадан ұстанғаның. Ол күн оны жеңу үшін мен үш жыл бойы қатарынан тоқтамай ораза ұстадым. Әр нәрсенің өзінің қара қарсылықтың. Сен ана мейлі сен кеше бір ай ораза ұстадық қой, соған сен амал жұрттың бәрі ұстап жатыр десең, ол сен екі жылдың да. Екі жылдың амал жоқ ұстасам. Енді қуанып бір сен қуанып жалаңаш жүріп сен қуанып ұстасаң, ол да екі жылдың. Өйткені оның қағида ол киіммен болу керек. Енді сен намазың жоқ болып жүріп тағы сен ораза ұстайтын болсаң, ол сенің тағы да екі жылдың. Өйткені неге? Сен оразаға лайық, сен бой өрісің, сен намазың болу керек қой. Сол сияқты енді сенің анау тұрған нәпсіңе жетпеді да. Сен біз барлық мына бес нәрседен қашық бол, бес нәрседе асық бол деген Абай атамыз айтқан нәрсе. Осы бес нәрсеміз дұрыс болмай, біздің қандай амалымызда екіжүзділік бар. Тақырып мінекей қазір қалайда, бірақ бұдан біз енді айта жатарамыз, сынымызды әлі тереңдетіп, бұдан қалайда шығудың амалын іздеу керек та. Біз өзіміз амал құрамыз, сондықтан бұдан шығу амалы бар енді. Қалай сұрау керек та. Ол неге осындай біз қарап отырамыз ба? Абылай хан атамыз алып басын көрсетпеді деп мазақ болып отырамыз ба? Жұлдыз айтады, болды біздікі рас екен, Түркістанда жерленген рас екен дейді. Біз оны дәлелдеуіміз керек қой. Дәлелдеуіміз не істеуіміз керек? Амал қылуымыз керек. Амал қылу үшін не істеуіміз? Бізге Құдайдан сұрауымыз керек. Құдайдан сұрау үшін не істеуіміз керек? Сонда әрбір пенде өзінің осы топтың мүшесін, мен ата жолындамын, мен қалайда осы жолдамын дейтін болса, ол қалайда мейлі көшеде болсын, басқада болсын, бір анау тұрған бізді боқтап отырған осы соларды қалайда мына құрбандық салдырып, қалайда соны әйтеуір шариғат тұтатып, яғни қалайда соны ана қатып Құран оқытып, қалайда соны атауы өзінің атауын әруақтарын көтеруге, соны қалайды мәжбүрлеу керек, соны насихаттау керек. Сол арқылы біз тобымыз көбейсе, яғни біздің тобымыз қалай өт? Анау түрген мейлі шайтан ол.
ол айтқан сөз, ол мүмкін сондай шығар. Бірақ ол ана қыспаққа түскенде, ол көнде осыдан мен жақсы болады екен, менің жолым ашылып кетеді екен, мен саудам жүріп кетеді екен деп, ол аман қылса, атаның аруағын, мына құрбан шалса, оның қатым құран шығарса, е, ол аруақ көтеріледі ғой. Мына Құдайдың әрігі сонда тұр ғой. Ол аруақ көтерілді ма? Оған қызмет жасамайды. Тегін көзін, тегін көтеру керек. Тегін көтеру керек. Тегін оятты ғой. Тегін өт. Ол оятты ма? Ол аруақ деген сапқа тұрды ғой, әскер ғой, Алланың қолы ғой. Ол сап күшейді ма? Біз қазан мына осы тұрған біздің өндіріп атқан қаралыққа қарама қарсы осы ақ қуатты өндіруіміз керек. Ана әскер көбейген сайын сол кезде халық өзі рухани ояна бастайды. Біз аруақ арқылы өйткен сол аруақтар арқылы ғана бізге нұр, несібе, біздің намазымыз болсын, бәрін амалымызға жауап келеді Құдайдан. Аян келеді. Әр тозақта жатқан аруақ өзі ұрпағын аян бере бастайды. Қорқыта бастайды ана. Сен мынауынан тыйылмасаң, ертең мен сияқты сені Құдай сені шырылдатады деп көрсетеді бастайды. Міне осы біз түс көруге, түсін көрмей үсін түзелмейді дейді. Біз қазақ халқы қазір түс көру дәрежесіне жетуіміз керек. Бәріміз де түс көру үшін не істеуіміз керек енді? Соған амал жасауымыз керек. Әр адамға осы тақырыпқа қорытынды сөз айтты. Әр адамға мінекей сапар туралы қорытынды 21 күнде Құдай қаласа қазақ халқында үлкен бір хикметті өзгеріс жағдай болады. Міне 21 күнде. Осы біздің сапарымыздың сәтсіз аяқталды дейді ғой. Сәтсіз аяқталды жоқ. Бұдан біз қателімізден көп нәрсе аттық. Әрбір қателіктің өзі бізге берілген Алланың нығметі. Біз сабақ алдық бұдан. Мінекей осы біздің алған сабағымызды біз тәубеге келіп бұны көп нәрсені түзе бастасақ, сол Алла тағалан 21 күнде осы қазақ қоғамына бір хикмет жағдай түседі. Ол Абылай хан ата туралы байланысты болады да. Мінекей Абылай хан ата аруағынан байланысты Алла тағала осы қазақ халқына сондай бір ескерту бола ма, әйтеуір бір өзгеріс болады. Сол рухани жағынан. Сол рухани жағынан өзгеріс болғаннан кейін халық оянып, сұраныс осындай басталса, осының көріпкелдер бар, әртүрлі аяндар көре бастайды. Абылай хан атанған аруағынан хабар ала бастайды. Кеше кешінесінен де хабар келіп жатыр ғой. Сондай жағдайда тағы да ұқсат түседі. Міне ұқсат түседі. 21 күннен кейін ол қанша күнде болады? Ұқсат түскен кезде соған енді жеті адам дейді ғой, жеті еркекті қылышты дайындап қойды деген. Сол жеті еркек қалайда біздің арамыздан шығуымыз керек. Сондықтан мына арамызда тұрған еркектер, мына сендер намысқа тырысыңдар енді. Міне менің айтатыным сол. Намысқа тырысып кімді қосады, кімді қалай болады? Біз енді бұндай енді оралап қалмабай батырын көтеріп еді, солай көтере саламыз деп шықпаймыз. Енді өзімізде айттық қой, енді 2-3 күн болсын қанымызды іздейміз деп, соған біз тағы да дайындық жүргізейік. Алдын ала бүгіннен бастап дайындық жүргізейік. Ниеті бар, әркім кім ниеті ол хабарласу емес, әркім өзінен бастасын, ата бабасының аруағына құрандықтар оқытсын, құрбандық шалсын, оразасын үзбей ұстасын, киімін дұрыстасын, анау ата жолы білім тұр ғой дайын, сол білімдерін оқысын, күнделікті зікірін үзбесін. Мінекей қалайда өзін бір соғысқа дайындалғандай, бұл рухани соғыс қой, соған өзін дайындасын, сол уақытта ниетіне қарай Алла тағала өзі қосады. Пәлем барады, түгім барады деп, біз несібесін де алады, біз осыған енді дайындалайық. Міне қорытындысы сол айналып келгенде, осыған кеп тірелдік.